Ассаламу алейкум, қадірмен көрермендер, қалай арнасын көріп отырсыздар. Бүгін бізде Xiaomi Piper OS деген моделі, яғни Note 12 6 гигабайт, 128 гигабайт деген. Әлі телефон Google аккаунтқа түсіп алған. Жерде ағылшын тілінде тұра берсін жарайды. United States. Яғни Google аккаунтқа түсіп қойған, Google аккаунтты ашатын боламыз сіздермен бірге. Stop, next. Әр өліге қосыламыз қазір. Неге қосылып болмасын жалғастырыш. Неге connected. Көкті басамыз. Терезен ашпасық болмады енді. Күн жақсы болып тұрды еткен. Unlock пулмен да ашылмады бұл. Яғни Redmi Note 12 деген 4G. Неге Redmi-дің, Xiaomi-дің ішін қатарының жолымен ашылмады бұл. Google аккаунт сұраған соң жалғастырайын. Installing update. Неге. Don't copy. Не копировать фэн, я. Чекин инфо. Google аккаунт деген таңдаймыз. Әрине біз паролын білмейміз енді. Google аккаунт деген таңдасақ, жерде Google аккаунт сұрап тұр, және жерде құлып шырты бізде. Енді құлып тұр. Не істейміз? Енді алдын біз не жерде сим-картасын салып, сим-картасын қайтып шығара салатын едік. Сол кезде ол бізден Google аккаунт сұрап болатын. Пин-код емес, логлайны сұрайтын еді. Маған басса кірмейтін еді. Кіріп кетуші еді, настройка кіріп кетеді. Мынада қазір кірмейді ол. Енді біз не істейміз осының басамызда. Яғни сим-картан саламыз. Ішінде пин-код сұрайтын сим-карта. Біздің жағдайда ол теле 2 номері. Emergency дегенге кіреміз біз мына жерден. Және 112 дегенге қоңырау шаламыз да. Сим-карттан шығара саламыз бұлай. Қазірше. Біз және қоңырау шаламыз. Emergency call. Мына жерден қарасаңыз да қазір Finding your locations деген іздеп табу керек. Тауы ма жатыр. 112 қайтадан звондаймыз. Қайтадан қоңырау шаламыз. Клиенттер шалықтып қалды. Чехол сұрап. Бұлай түсіріп, төменге жағар аламыз. Клиенттер шалып қалай бөт. Мінекі жаңағыдай түсініңіз бір қоя. Неге кіріп аған сөң, пин-код сұрап қалу мүмкін. Пин-кодтан шығар жібереміз да. Одан кейін Google карта кіріп көрдеміз. Нәрді skip дегенге басамыз. Және бұл жерден while up. OK. Біздің тұрған жерімізді анықтайды бұл. Және бұл әнің төменге арай көтереміз. Бұл әнің төменге бұл әнің сұрып көрсек, мен жерден поделиться деген шығу керек. Үсіне басады екеміз, саңыздым. Үсіне басып көреміз, сеттингсі кіріп көрек. Бұл жерде шыққандай не еш. Шыққандай настройка негіз кірмейміз. Дері өне жерде не шығу керек еді. Поделиться деген. Кез келген бір сүйреттің үсіне басыстырда, нерден share деген таңдаймыз. Және бұл жерден message, яғни SMS сапшене. New message.
мына жерге келіңіздер, актер санын жаза саламыз, 4-5-6 мысалы үшін. Мына енді өшіріп тастаймыз да, бұл жерге YouTube-ты жазамыз әрине. Үшінікті YouTube.com үстіне басып жібереміз. Hello Library. Адам белгісіне басамыз, әйтпесе жоғары оң жақтан үшін адамға басасыздар. Settings-ке басамыз. About Google Privacy Policy. More Google Chrome. Және бұл кіріп кетті настройканың ішіне. With Whites Out Account. Аккаунт қолданбаймыз. Енді мына жерге teleyet.ru деген каналда басамыз да. Мына жерде файл деген таңдай салайық екеніңіздер. Не файл, не хаудиудың үстіне басамыз. Толықты ашылған соң, астын жай түскеніңізді открыт настройка деген болады, осыған басамыз. Және телефон настройкасын біз кірдік. About phone, Redmi Note 12, мінекі Xiaomi Hyper OS дейді. Енді бізге керек болатыны, additional settings-ға кіреміз. Accessibility menu, менюді қосамыз, allow. Артқа қайтамыз. Енді apps деген кіреміз біз. Apps. Manage apps. Жоғары оң жақта үш нүкте. Show all apps. Және мына жерге setup деген міне. Setup Android setup. Force stop деген таңдаймыз. Окей. Артқа қайтамыз. X-ті басамыз. Play. Google Play service. Disable up. Так, көреміз. Play деп. Мінекей. Enable деп тұр мінекей. Ол кіріп тұр деген сөз. Өшірілді деген сөз. Енді біз мына жақтан артқа қалай қайтамыз. Артқа қайтуымыз керек. Шыға алмаймыз. Әрине. Енді Xiaomi аккаунт деген кіре салайық екеніңіздер. Настройканың ішінде. Нерде user adjustments немесе privacy policy. Енді мынандай бізге түсіндірме шығу керек мынандай. Кез келген үстіне басамыз да. Үш нүктеге басамыз. Web search деген таңдаймыз. Және біз неге кіріп кетеміз настройкаға. Енді осы жерден жарайды, ағылшын тілінде сұрай берсін, орыс тілінде таңдасақ та болады. United States, жарайды. Кейінгіздер Қазақстан деп қоямыз. Қазақстан. Кейін ағылшын тілінде ауыстырып аламыз орыс тіліне. Неміз қазақ тіліне. Енді орыс тілінде жатқан, орыс тілі көбінше ыңғайлы. Қазақ болсақ та орысшаның несін қараймыз бәрібір де. Wi-Fi-ға қосылып тұр. Келесі дейміз, өтеміз келесісіне. Енді күтеміз енді. Don't copy. Енді мына қуып жатқан кезде, енді мына адамның белгісіне басамыз да, Google Assistant-қа басамыз. Адам белгісіне басамыз, Google Assistant. Мына жерде settings-те шығу керек. Адам белгісі. Көрдіңіз бе? Settings-те мына жерде settings шықты. Короче, батқанда қысқасын айтқанда енді үлгерген қосқан басып, я, міне, былай ұстап алу керек. Кіргеніңізді ана сайтта бұл енді қимылдатып тұрсаңыз, сонда шығып кетпейді. Enable деген таңдаймыз мына жерден. Асқа бір рет қайтамыз да, күтеміз. Google сервисін өткізіп жіберу керек болмысты. Accept, skip. Окей. Getting your phone ready. Ready деген болмаса. Келесінің барлығын өтіп шығамыз. Кішкене күтеміз. Енді мына ішінде бізде пин-код сұрайтын номер бар еді. Select all дегенді алып тастаймыз мына жерден. Қабілет басамыз да. Жарайды, сим-картаның ішіндегі сим-картаны шығарып тастайық. Өзінің егесінің сим-картасын саламыз қазір. Prepare system дейді. Яғни настройка жасалып жатқан шығар, ә? Ағылшынша қатты білмейміз енді. Мінекей. Мынаны сим-картаны саламыз ішіне. Өзінің сим-картасы бұл. Пин-код ештеңе сұрамайды негізінде. Мынаған басамыз. Okay. Then
телефон ашылда толықпай бізде. Окей, about phone-а кіремізде. Factory reset. Erase all data. Factory reset. 10 секунд күтеміз. Мінекей 10 секунд күттік, тағы 10 секунд күтеміз. Мінекей, окей. Енді телефон настройкасын ішінен тағы бір форматта жібереміз де. Сонымен телефон толықта Google аккаунттан ашылады. Лайк басыңыздар, ұнаған болса, пайдасы деген болса, міндетті түрде каналға тіркеліңіздер, қазақша контент дамуына үлестеріңізді қосыңыздар. Қазақтар білімді болсын. Сау, сәлеметте болыңыздар, баршаңызға рахмет.